Икемділік, мультимодальдық, ынтымақтастық, цифрландыру, география, адами капитал. Дәл осы 6 сөзбен өрнек біздің өткен жылымызды қтж қызметінің 365 күнін жақсы сипаттайды. Біздің мақсатымыз өз жұмысымызды өте жақсы орындау ғана емес, сонымен қатар компания дамуының жаңа деңгейіне шығу. 2023 жыл бізге көптеген қиындықтар туғызды. Бұл әлемдегі геосаяси жағдай, экономикалық ауытқулар және технологияның қарқынды дамуы. Осының арқасында қтж компаниялар тобының кезекті жұмыс жылы бізге өз ісіне берілгендікті растауға және елдің көлік логистика саласында жаңа стандарттарды белгілеуге мүмкіндік берді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында көлік тасымалы ел экономикасына үлкен үлес қосуы тиіс екенін атап өтті. Қазақстан Евразия құрылымындағы басты транзит хабы ретіндегі рөлін арттыру керек. Бұл тапсырма бізге тікелей әсер етіп, Қазақстан темір жолын жаһандық көліктік логистикалық компанияға айналдырудың кезекті кезеңін бастады. Біз қазақстандық маршруттарға транзиттік жүктерді тарту үшін сыртқы нарықтарға шығуға, сондай-ақ экспортқа және ел ішінде жүк тасымалдарын қамтамасыз етуге назар аудардық. Бүгінде қтж темір жолдан әлде қайда көп. Біз еліміздегі ең ірі көлік логистикалық компаниямыз. Сонымен темір жол инфрақұрылымын дамытудан басқа, біз жаңа логистикалық өнімдер жасауымыз керек. Компания нарыққа қызмет көрсетудің жаңа түрін, көліктің бірнеше түрінің қатысуымен мультимодальды тасымалдауды ұсынуға дайындалып жатыр. Өнімді сату үшін Қазақстанда да, басқа елдерде де мемлекеттік органдармен, көлік компанияларымен, авиакомпаниялармен, әуежайлармен, порттармен және кеме иелерімен белсенді жұмыс жүргізілуде. Қазақстан арқылы өтетін маршруттарда шетелде терминалдық қуаттарды сатып алу немесе бірлесіп басқару мәселелері қаралды. Бұл біздің республика арқылы өтетін маршруттар бойынша жүктердің қозғалыс жылдамдығы және тарифтердің тұрақтылығы мәселелерінде болжамдылықты арттыруға мүмкіндік береді. Көп жылдық жұмыс тәжірибесімен біз айтарлықтай ресурстар мен сараптаманы қажет ететін ірі жобаларды тек ынтымақтастық арқылы сәтті жүзеге асыруға болатындығын түсінеміз. Бұл компанияларға өз ресурстары мен құзыреттерін біріктіруге мүмкіндік беретін кооперация, білім, технология және тәжірибе алмасу күшті синергетикалық әсер жасайды. Ынтымақтастық арқылы даму идеясын алға тарта отырып, біз темір жол әкімшіліктерімен және ірі шетелдік компаниялармен бірқатар бірлескен кәсіпорындар құрдық. Қазақстан, Каспий теңізінің акваториясы, Әзірбайжан, Грузия және Түркия арқылы Қытайды Еуропа елдерімен байланыстыратын Транс-Каспий халықаралық көлік бағытын одан әрі дамыту жөніндегі жұмыс ерекше назар аударуға лайық. Қазақстан темір жолы, Әзірбайжан темір жолдары және Грузин темір жолы дамыту бойынша кәсіпорын құру туралы шарт жасасты. Бірлескен жұмыс бір терезе қағидаты бойынша қызмет көрсетуге, жеткізу мерзіміне кепілдік беруге және қолайлы тарифтерді әзірлеуге мүмкіндік береді. Сонымен біз бірге маршрутқа қосымша жүк көлемін тарта отырып, соның ішінде сол мультимодальды сервисті дамыта отырып, клиенттер үшін ең жақсы жағдайларды ұсынатын боламыз. Сонымен қатар біз солтүстік-оңтүстік дәлізі бойынша экспорттық және транзиттік тауарларды жеткізудің баламалы жолын белсенді дамытып жатырмыз. Бағытты жандандыру үшін Каспий теңізіндегі порт инфрақұрылымын кеңейту, сондай-ақ сауда хабтарын құру жоспарланған. Бұл жұмыста біз бірлескен кәсіпорын құру туралы келісімге қол қою арқылы Абу Даби Портс Групппен күш біріктірдік. қтж мен Абу Даби Портс Групп ынтымақтастығы Қазақстанның транзиттік әлеуетін дамытуға ғана емес, сонымен қатар араб шығанағы елдерінде қазақстандық тауарлар нарығын құруға да ықпал ететін болады.
Тағы бір серіктес, Қытайдың ең ірі порт операторы Шандонг Порт Групп бізге Каспийдегі, сондай-ақ Қара теңіздегі мультимодальды контейнерлік қызметтер арқылы маршруттардың әлеуетін дамытуға көмектеседі. Осындай әлемдік алпауыттармен ынтымақтастық, жаһандық қатысуды қамтамасыз ете отырып, Қазақстанға жаңа нарықтар мен клиенттерге қолжетімділікті ашады. Цифрландыру. Қазіргі уақытта болашаққа онсыз қарау мүмкін емес бағыт. Сондықтан бүгінде КТЖ-да 2026 жылға дейін ақпараттық технологияларды дамыту стратегиясы жұмыс істейді. Стратегия шеңберіндегі өзгерістер құжаттарды өңдеу жылдамдығы мен бақылау сапасын арттырады. Сондай-ақ қол тапсырмаларын роботтандыруды қамтамасыз етеді. Бұл жұмысты орындау уақытын 70%-ға немесе одан да көп қысқартуға мүмкіндік береді. Клиенттермен өзара әрекеттесу үшін бірыңғай сандық терезе жасалды. Біз IT жүйелік компаниядағы деректердің көлемі мен сапасы, сондай-ақ оларды талдаудың жаңа техникалық мүмкіндіктері есебінен тиімдірек шешімдер қабылдай аламыз. Темір жол автоматикасын жаңғырту есебінен темір жолдардың қауіпсіздігі мен өткізу қабілеті арттырылатын болады. КТЖ сингапурлық PSA International компаниясымен бірлесіп, Азия-Еуропа цифрлық сауда дәлізін құру бойынша жұмыс істеуде. Цифрлық шешімді Транскаспий халықаралық көлік бағытында қолдану жоспарлануда. Платформа клиенттер үшін ыңғайлы сервис жасайды. Сондай-ақ транзитті ресімдеу, бақылау уақытын бірнеше сағаттан 30 минутқа дейін қысқарту арқылы халықаралық тасымалдаушылар үшін маршруттың тартымдылығын арттырады. Цифрлық формат сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін болдырмай, мемлекеттік органдармен және экспедиторлармен ашық өзара іс-қимылды қамтамасыз етеді. Huawei компаниясымен КТЖ теміржол желісін цифрландыру жобасы іске асырылуда. Жаңарту компанияның ақпараттық, операциялық және телекоммуникациялық инфрақұрылымына әсер етеді. Бұл жағдайда бұлтты шешімдер, Big Data, заттар интернеті және жасанды интеллект қолданылады. Осындай ірі компаниялармен ынтымақтастықтың арқасында Қазақстан озық технологияларды алады, ал біздің серіктестеріміз қарқынды дамып келе жатқан өңірдегі тиімді бизнес. Халықаралық маршруттарды дамыту жөніндегі жаһандық жоспарларды қатысу географиясын кеңейтпей жүзеге асыру мүмкін емес. Осылайша, Қытайдағы Сиань қаласында ел үшін стратегиялық маңызды жүк терминалы ашылды. Бұл порт Орталық Азияға, Еуропаға, Түркияға және Иранға тікелей контейнерлік пойыздарды жөнелтудің негізгі хабына айналады. Будапештте кеңсе ашу бойынша жұмыс жүргізілді. Оның басты міндеті Қара теңіз порттарынан Еуропадағы тағайындалған станцияларға дейінгі соңғы мильді ұйымдастыру. Сондай-ақ Қазақстанға, Орта Азияға және Қытайға жөнелту үшін Еуропадағы жүктерді шоғырландыру. Жоспарда Қытай мен Еуропа аумағында Чэнду, Чунцин, Иву, Чжэнчжоу қалаларында логистикалық қызметтер көрсету бойынша өз бөлімшелерін ашу. Бұл біздің еліміз арқылы транзиттік жүктерді қайта бағдарлауға әсер етеді. КТЖ еліміздің ең ірі жұмыс берушілердің бірі болып табылады. Біздің компанияда 100 мыңнан аса қызметкер жұмыс істейді, ал отбасылық коэффициентті ескеретін болсақ, біз 500 миллион адамның өміріне әсер етеміз. Соңғы 3 жылда компания өндірістік персоналдың жалақысын көтеруге 241 миллиард теңге бөлді. 2023 жылы өндіріс қызметкерлерінің жалақысы 2 рет көтерілді. Барынша күш-жігер желілік қызметкерлердің санитарлық тұрмыстық еңбек жағдайларын жақсартуға бағытталды. Әкімшілік және өндірістік ғимараттар, локомотив бригадаларының демалыс үйлері жөнделді. Магистраль қызметкерлерінің демалуы үшін жылыту пункттері мен модульдік ғимараттар орнатылды. Автокөлік, арнайы техника, шағын механикаландыру құралдары сатып алынды. Бұдан басқа персоналдың кәсіби тұлғалық дамуына бағытталған іс-шаралар өткізіледі. Компания қызметкерлерінің бір жыл ішінде кешенді жұмысы бірқатар жобаларды әзірлеуге және іске асыруға мүмкіндік берді. Олардың әрқайсысы КТЖ-ны сенімді көлік логистикалық холдингке айналдыру бойынша өзінің ерекше міндетін орындайды. Мұндай жұмыстың жеке нәтижелерін қазір көріп отырмыз.
Осылайша, 2023 жылы темір жол көлігі арқылы жүк айналымының көлемі 270 миллиардқа жуық тонна километрге жетті. Жыл басынан бері экспорттық тасымалдар 9%-ға ұлғайып, 85,8 миллион тоннаны құрады. Транзиттік тасымалдауларда да даму байқалады. Жыл қорытындысы бойынша олардың көлемі 27 миллион тоннаға жетіп, 18%-ға ұлғайды. Бұл ретте контейнерлік тасымалдар 13%-ға өсті. Мысалы, 2023 жылы Транскаспий бағыты бойынша 2 миллион тоннадан астам жүк тасымалданды. Бұл 2022 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 2 есе көп. Еуропа мен Азия арасындағы транзиттің жаңа жолдары жүктерді жеткізу уақытын 2 еседен астам қысқартуға мүмкіндік берді. Соңғы жылдары Қазақстан мен Қытай арасындағы өсіп келе жатқан темір жол жүк тасымалы 2022 жылы 28 миллион тоннадан астам тарихи максимумнан асты. 2023 жылдың басынан бері бұл көрсеткіш 22%-ға өсті. Жүктерді тасымалдаудан түскен барлық физикалық жүктемені темір жол жолы өзіне алады. Сондықтан, оның қазіргі мазмұнына ерекше назар аударамыз. Жыл сайын жоспарлы жөндеу жұмыстары жүргізіледі. 2023 жылы соңғы уақытта ауқымды жөндеу жұмыстары жүргізілді 1400 километр. 2029 жылға дейін 11.000 километр темір жол төсеміне, оның ішінде жылына 600 километр күрделі жөндеуге жөндеу жүргізу жоспарлануда. Жөндеу жұмыстары ғана емес, сонымен қатар жаңа жолдардың құрылысы да белсенді жүргізілуде. Жетіген Қазыбек жаңа темір жолына жүк ағынын қайта бағдарлау үшін Алматыны айналып өтетін темір жолды төсеу бойынша жұмыстар басталды. Бұл тармақ Алматы торабындағы жүктемені 40%-ға төмендетеді және жүктерді жеткізу уақытын 24 сағатқа дейін қысқартады. Магистраль құрылысы шамамен 1400 жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді. Достық Мойынты желісінің бойында екінші жолдар салынуда. Олардың іске қосылуы учаскенің өткізу қабілетін 5 есеге арттырады. Сарыағаш Ташкент учаскесін түсіру және Өзбекстан бағытындағы тасымалдарды ұлғайту үшін Дарбаза Мақтаарал темір жол желілерінің құрылысы басталды. Бұл магистральдің құрылысы 3400 жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді. Жобадағы қазақстандық қамту үлесі 85%-ды құрайды. Қытай бағытындағы жүк ағынын арттыру мақсатында Бақты Аягөз желісінің құрылысы басталды. Бұл магистральдің құрылысы 2000-ға жуық жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді. Отандық өнімнің үздіксіз экспортын және жүктердің транзитін қамтамасыз ету үшін 3 жыл ішінде КТЖ 1300 шақырымнан астам темір жол салуды жоспарлап отыр. Сонымен қатар, өсіп келе жатқан жүк көлемін тасымалдау қажеттілігін қанағаттандыру үшін компания локомотив паркін жаңарту бойынша жұмыс жүргізді. Тек осы жылы біз 100-ден астам локомотив сатып алдық. Сондай-ақ, Қытайдың ірі CRRC Corporation Limited корпорациясымен және ақш-тың Waptec компаниясымен заманауи локомотивтерді, оның ішінде сутегі технологияларын өндіру және сатып алу бойынша келісімдер жасалды. Жүк бағытын дамыта отырып, біз биылғы жылы тасымалдау көлемі 13 миллион 700 мың адамнан асқан жолаушыларымыздың жайлылығы туралы ұмытпаймыз. Биыл 110-нан астам жолаушылар вагоны сатып алынды. Швейцарияның ірі өндірушісімен 537 жолаушылар вагонын сатып алуға келісім шарт жасалды. Олар біздің отандық зауытта еуропалық стандарт бойынша жиналады. Тверь вагон жасау зауытының 300-ден астам вагонын сатып алу мәселесі пысықталуда. Жалпы 2030 жылға дейін 850 жолаушылар вагоны сатып алынады. Бүгінде көбірек жолаушылар билеттерді интернет арқылы сатып алуда. Бір жыл ішінде онлайн сатылымдардың үлесі 75%-ды құрайды. Күту парағы арқылы 150 мың билет сатып алынды. Біз КТЖ ақпараттық жүйесін Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің деректер базасымен интеграцияладық. Бұл ерекше қажеттіліктері бар жолаушылар үшін 2 факторлы аутентификацияны алып тастауға мүмкіндік берді. Енді оларға темір жол кассиріне жеке басын куәландыратын құжатты ұсыну немесе ресми сайтқа дербес деректерді енгізу жеткілікті. Bilet.railways.kz жеңілдікті алу үшін.
Жолаушыларға жаңа сервистерді ұсынуға мүмкіндік беретін, жолаушылар тасымалын басқару жөніндегі цифрлық жүйені құру бойынша белсенді жұмыс істеп жатырмыз. Мысалы, интермодальды тасымалдауды енгізу жоспарлануда. Бұл жолаушыларға бір терезеде әртүрлі көлік түрлеріне бірыңғай билет сатып алуға мүмкіндік береді. Осылайша, біздің алдыңғыларымыздың 120 жылының орасан зор тәжірибесін және бүгінгі күннің ең озық технологияларын қабылдай отырып, біз тек темір жол, порттар мен транзиттік хабтар салып қана қоймай, Қазақстанның халықаралық транзит үшін магнитке айналу үшін бүкіл елдің болашағын салып жатырмыз. Қазақстан темір жолы, болашаққа бастар жол.